Енді кеше жаңағы ақын, жаңағы ағамыз Нұрхан Сұлтанбайдың кеші Жазушылар одағының залында өтпей қалды. Енді қандай жағдайда өтпей қалғанын оны бәрімізге түсінікті. Ол жерге жаңағы Нұрхан Сұлтанбайдың Қытайға қарсы сөйлеген лекциясы ғана кедергі болды. Енді былайша айтқанда Bizim sol ağamızga bir metki koyduk bolgan go endi. Kay jağından koyduk bolganın jalpy oyga kalasında. Endi o jerdeki jazuvchilar odağında oturgan jazuvchilar onda oturgan jağa ğimaratty başqarıp oturgan kişilerin tük degenesi o jerde. Olar bulaş aytqanda titti de onday bir problemaga şatılıp qalam dep oylagan joq. Aq köngül bardı Залда осында өзі жазушылар одағының мүшесі осындай не өткізейін деп едім мен жазушылар аты қарағай деп болғаннан кейін мүйіз қарағай деп болғаннан кейін сол жерде өткізсе кішкене бір әлдеқайда жақсырақ болатын ол ақиқат еді сонымен залын сұрады арендаға олар берді олардың ойында да дым да жоқ іштеңке жоқ ал енді тура өтетін ертең өтеді деген күні түнде бұларға звонок келді де белгісіз звонокты өткізбейсің деді ничего не знаю қалай істесең олай істе өткізбейміз өткізбейсің деді бұл өткізбейтін болып тастады бірақ соған дейін жаңағы өзіміздің бауырлар осы қытайдан келген бауырлар нұрхан сұлтанбайдың жазушылар одағында кешін өткізетін кім еді біз оған бүйтіп барамыз осы бөрінің көтінше шулады аяғына енді бір жағы іштарлық бір жағы көре алмаушылық бір жағы қалай айтсақ болады бір жағы әдейі қастандық болды сол енді әлеуметтік желіде деген дүр дүр етіп барамыз ертең сойқан шығарамыз жауап берсін бізге деген сияқты әңгімелерді жіберді сөйтіп отырып дегеніне жетіп өткізбей қойды енді былай қарап отырсаң кішкентай ғана бір істі сондай деңгейге дейін өткізбей қоюына тағы да бір жасырын күш көрінбейтін күш билеп төстеп отыр ол енді ол жерде жазушылар одағында 800 мүшесі бар екен осы 799-ы сол жерде кеш өткізуге болады екен а бір адам өткізуге болмайды ол нұрхан сұлтанбай ағамыз өйткені оның бар айыбы қытайдағы геноцид туралы айтқан болды басқа ешқандай қазақтың билігі басқа анау мынау өзіміздің енді өзінің баласын өзі кетепсің кетпейді деген сияқты өз билігіміз туралы да бір екі айтса айтқан шығар өйткені оның правасы бар айтатын құқығы бар өйткені ол біріншіден қазақ екіншіден қазақстан республикасының азаматы қазақстан республикасының азаматынан қазақ деген статус негізі жоғары тұру керек менің ойымша енді бұлар айтты сөйтіп енді бұл жерде де сол қызық әңгіме шулады шулады былай қарап отырсаң одан кейін жаңағы алмас ахметбек екеуінің бір телефонмен сөйлескен әңгімесі шықты былай отырсаң жалпы судың бетіне қалқып шығып келе жатқан сияқты бұл жасырын күштер ақырын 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 енді жазушылар одағында жазушылар одағындағы жазушылардың түктегі нәрсе ғой жерде жазу жаңа ғимаратты қарап отыр олар шарасыздықтан сондай бір жексұрын күйге қалып қалды оларды да жаман атаққа барып тығып жіберді бұда енді былайша айтқанда бір үлкен бір керемет бір жасырын күш қазақстандағы кез келген бір беделді ұйым болсын кез келген бір нәрсені қытайға кішкене байланысса қара бет қылып жатыр шарасыздыққа апарып тығырыққа тіреп қойып жатыр бұл да жақсылық емес енді осыдан ақ ойлайсың да бізде қытайдың жаңағы жасырын күші дейміз ба болмаса жұмсақ күші дейміз ба белгілі бір деңгейде күш алып әжептәуір қазақстанға тағы саясатқа әсер ететіндей деңгейге жетті ма деген ойда қаласың сол үшін кішкене әр нәрсені абайлап кішкене сабырмен неге бұлай болды екен деген оймен талқыласақ күшті болар еді тағы күшті болады дау деп ойлаймын